Балғын шақтың балдырғандарымыз осындай атаумен павлодарлық жас өнерпаздар мен шығармашылық ұжымдары қайырымдық концертін өткізді. Жиналған қаржы сырқат балаларға берілді. Облыс аумағында бүгінгі күні қамқорлыққа зәру 600-ден астам мүгедек жеткіншек бар. Оларға мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Бірақ ем-дом шараларын үзбей қабылдап отыруға жеткіліксіздеу. Сондықтан жүрегінің мейірімі мен мүмкіндігі бар азаматтардың назарын аударғымыз келді, дейді қайырымдылық шарасын ұйымдастырушылар. Мы не просим материальной помощи. Біз ешқашан қаржылық көмек сұрап алақан жайған емеспіз. Қайырымды жандар жеткілікті. Солар бүгін осы концертке келіп отыр. Осындай шараларды ұйымдастыруды біз 6 баланың аналары бірігіп қолға алдық. Сауықтыру орталығында танысқан болатынбыз. Тағдыр біздерді табыстырған.